Kanday material tartıp? 44 turbalardan köp деп сатылды. Онда бүгүн тапшырыш берүү керек. Иә. Башка тапшырмаңыз бар дейби? Онда түстен кийин газел келет. Анау шеттеги 60 турбалар. Э, аузу билле, не істеп жатсың? Ақшасын төлеп қойдым. А? Иә, ақшама та байлап қойдым. Не үшін байлап қойдың оны? Белгі ғой. Э, ширк қой бұл, субханалла. Қандай ширк? Э, астафирла, шешіп тастаңан. Аллаға серік қосу болсаң, астафирла. А? Шешіп таста. Жарайды. Субханалла. Ассалаумағалейкум. Уалейкум. Али, сен ба? Иә, мен. Иә, досым, қалайсың? Алхамдулилла. Мен ғой дос бол. Кластасың. Таныдың ба? Танып тұрмын ғой. Эй, мен сені көрем деп ойламаппын. Қалайсың? Алхамдулилла. Не істеп жүрсің мұнда? Не істегенсіз? Осы жерде жұмыс істеймін. Өзіңше? Е, болдың ба, е? Болдым, болдым. Аптаста. Мен. Қызыл мата байлап қойыпты. Қатты өзгеріпсің, бауырым. Алхамдулилла. Қазір тура жолдамыз. Кластастарда кімдерді көріп тұрсың? Иә, астафирла, олармен араласпаймын. Бопты, жарайды, мен кеттім. Жарайды? Субханалла. Кім мынау? Кластасым ғой. Қатты өзгерді. Полиция аға лейтенанты Қайназаров Бақытжан. Не болып қалды тағы? Сіз жол жүру ережесін өрескел бұзып келе жатсыз. Субханалла. Қалай бұзын? Жылдамдықты 60-тан асырған жоқпын. Жылдамдықты айтып тұрған жоқпын. Енді? Мына көлігіңізге артқан затқа ешқандай ескерту белгісін байламағансыз. Ауызы белгілі. Міне қараңыз, ешқандай ескерту белгілерін байламағансыз. Байламаса не болып тал? Әңгіменің қысқасы құжаттарыңыз беріңіз, протокол толтырамыз. Жоқ, конкретно айтшы, мен не бұздым? Жол жүру ережесінің 593 бабының бірінші тармағын бұзып отырсыз. Егер де көлігіңізге артқан зат 1 метрден аса ұзын болып тұрса, міндетті түрде мына жерге ескерту белгісін байлап қойыңыз керек. Түсінді ме? Мә. Жазсаң жаш. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Кешірім сұраймын сізден. Не үшін? Жаңа бұл материалдардың барлығын менен алған еді. Кластасым ғой. Содан? Әңгімелесіп тұрып, ескерту белгісін байлауды ұмытқан мен едім. Кейін есіме түсіп, артынан келе жатыр едім. Ол сіздің емес, ана жүргізушінің міндеті. Енді бір жолға кешіріп, ескерту жасай салыңызшы. Байқаусызда артындағы көлікке тиіп кетсе не болады? Аға, бір жолға кешіре салыңызшы. Түсіндім. 949. Қабылдадым. Жарайды, бауырым. Жақсы, бір жолға кешірдім. Рахмет, аға. Не болды? Жазды ма? Жоқ. Өтініш жасап ем, бір жолға ескерту жасады. Енді байлап қоятын шығарсың, ескерту белгісін. Астафирла, ширк қой. Аллаға серік қосу болып табылады, білесің ба? Е, бауырым. Жай ғана шын белгі ғой бұл. Сен бұлай жүрегіңе жақын ала бермей. Көк пакет болсын, әйтеуір бір белгі байлап қойсаң. Көк пакет. Мәселе көк пакетте емес. Мәселе көркем мінезде. Бір нәрсе көрсең болды, астафуралла, бұл ширк деп адамдарды шошыта бермей. Жай ғана түсіндірсең түсінеді ғой кез келген адам. Е, бұлды. Жарайды, мен кеттім. Бауырым, қай нөмірде жүрсің? Баяғы нөмір қос ол. Ол нөмірің өшіріліп тұрады ғой. Жақында қайтадан қосып қойған. Жақсы, онда хабарласамыз.
Assalamu alaykum rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Gel otur. Şeyden al. Ahi. Jumıstarın qalay bolup jatır? Elhamdülillah, jaqsı. Maşallah. Ali ahi. Aken namaz bastadı ma? Joq. Mamkan kişi. Bastağan joq. Olara qaşandan beri vağız ayıp jürsin. Siz aytqan vaqıttan bastap. Auz billah. Onlar nağız jahildar eken qoy. Ali ahi. Bol ömür sınaq. Ber Allah'dan. Olarga eskertsen boldu. Qabıldamadı mı? Ahirette özler jawap berit. Kıyamet günü äke baladan, bala äkeden qaşatın gün. Esipke bozdu. Bala, sen ne istep jürsün özü? Ne istep men? Mına ştraftarın sündük kö senin? Olar bolatını var, bolmaytını var, jaza bergen. Jazsa endi sen zaŋdı buzbay jürmeysin be? Olardın zaŋdar men üçin maŋız emes. Tem bule olar namaz okumaydı. Namaz okuyayım ma, okumayım ma, onda senin ne şarvaŋ bar? Sen özün namaz okuysın. Namaz okuyan Müslümanın kanday bulatın körsetmeydin mi odanda? Euzubillah. Ne bir dene bolsa, euzubillah dep, jattap alğan üç sözünde aytıp koymaysın. Sen özün osı aytıp durğan sözlerinin mağınasını bilesin be? Akesi, tamak dayın boldı. Balam, kolundu juyu gögür. Tamak şemiz. İşbeyim ben. Köp sözdü koy. Kırıgı. Tamak şemiz. Mene. Balam ala oy. Al, bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Astarın demdi olsun. Rahmet. Demdi boptu. Rahmet. Balam, tamağın çoğuy. Etti kaydan alıp jatsınlar. Kaydan alğan nes? Bazardan alamız. Bazardın eti. Şariqatka say soyulğan ba? Soyulmağan ba? Bilesinler mi özü? Subhanallah, haram bu. Haram nes? Ey, sen koy ondayındı. Öskünce birgen asımız adal bolıp, jigit bolğandağı birgen asımız karam boldı mı sonda sağın? Sen özün, adal astı kaydan jep jürsün? Şipeyim ben. Sen bala, son gündörü kat töz görüp jürsün. Alo. Alo, Ali, ben o dost bol. Bugün yol kalamız mı? Kolum bos emes, yol kalmayım. Bir akıldasatın şarvalar var ya. Ey, sen meni tında. Alo. Dost bol, kaydasın hazır? Kaladan. Jolsa, jol koy. Ey, bala, sen kayda barışırsın, ey? Akesi. Hoş buldu. Özü bilsin. Özü bilsin. Özü bilsin deyip, özü bilsin'nin ayağı ne oldu endi? Sen de aralaspaytın yerge aralasın.
Assalamu alaikum bağırım. Aleyküm assalam. Kalaysın. Elhamdülillah. Körspe gel biraz bol. Bir yerde oturup şay içip ängmelesek kalay qaraysın? Osı yerde tura berekş. Ne bol? Köngül keyin joq qo. Jay. Aytqanday? Osı sen üylendin ba? Ya. Kutlu bolsun. Естімеппін. Бір жыл болды, ажырасып кеттім. Тыныштық па, не болып қалды? Жахилмен бірге тұра алмадым. Намаз оқи ма деп ары күттім, бері күттім. Иман келтірмеді. Уақыт өте, талақ беріп, баламнан да бас тартып жібердім. Түсінікті. Өзің намаз оқисың ба? Я, альхамдулилла. Қай уақыттан бастап оқып жүрсің? Бұйырылған уақыттан бастап. Аха. Айтқандай, келесі аптада класстастармен бас қосып отырамыз. Сені келсей, баяғы бала кезді еске алып отырайық. Араласайық қайтадан. Астағфирулла. Мен жәхилдердің ортасында отыра алмаймын. Олар. Бауырым, бір емес, екі емес, қояр емессің ғой сен. Әйеліңе талақ бересің, балаңнан бас тартасың, класстастардың бәрін жахил дейсің. Он күнәнің тоғызы тілден деген. Байқап сөйле. Вот. Сен осылай сөйлейтінде, әлімді қайдан алып жүрсің? Өзіміздің шейхтардан? Өзіміздің ұстаздардан неге алмайсың әлімді? Дәл қасымызда жүр ғой. Олар бидғатшылар. Мұрындарына исламның исі де бармайды. Бидғат дейтінде, дәлелің бар ма өзі? Бізде білеміз бидғаттың не екенін. Ата-бабамызда исламнан алыс болмаған. Сол ата-бабамыздың ұстанған дінін бізде ұстанып жүрміз ғой. Сенің ата-бабаң адасқан болса да, сол жолды ұстанып жүрсіңдер ма? Сен қай ата-бабаны айтып жатқаныңды білмеймін. Бірақ әр заманда да адасқандар да болған. Бірақ біздің ата-бабамыз тура жолда болған. Дәлелің бар ма? Әрине бар. Кез келген ата-бабамыздың кітабын ашып оқы. Хадис пен Құранға сүйеніп жазылған. Мысалы? Мысалы? Бір Аллаға сиініп, кел балалар оқылық деген Ыбырай атамыз адасқан ба? Алланың өзі де рас, сөзі де рас деген Абай атамыз адасқан ба? Білмеймін олардың ақидасын кім сұрапты. Әли, сен қалай есептеп жатқаныңды білмеймін, бірақ мен мынаны түсінем. Адам, Аллаға қаншалықты жақын болған сайын, соншалықты сабырлы, көркем мінезді болады. Ал енді қаншалықты алыстаған сайын, тәкаппар болады. Бауырым, мен сені түсіне алмай тұрмын. Екі жігіт сөзге кеп қалса, соларды сабырға шақырып, достастыратын сен едің ғой? Саған қазір не болған? Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракату. Ахи, Абу Мухаммад жинап жатыр. Болды иншалла, барам. Қай жерде екенін өзің білесің. Ахи, түсіндім ғой. Кешікпе, жарай ма? Ассаламу алейкум. Кетуім керек. Бауырым, қатты айтсам ренжіме. Бірақ менің мына сөздерімді достық ретінде қабылда. Бауырлар, біз үшін маңызды күн жақын қалды. Бұл жалған өмір. Нағыз өмір ана жақта. Иншалла басымыз жәннетте қосылады. Бұл өмірге келгендегі мақсатымыз джихад. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Кім ол?
досым ғой, Намазхан. Шағырсай досыңды өзімізге. Сөйлесей. Ханафит қой ол. Аузы білі. Жолама оларға. Қажет емес. Жүрегіңе күмән ұялатады. Біліп қойыңдар. Біздің ақидамыз тура жолда. Аллаху әкбар. Аллаху әкбар. Бауырым, көтерсейші тұрып қаңды. Астағфирулла. Сен мен аңдып жүрсің ба не? Аңдыған несі? Жай өтіп бара жатып машинаң танып қалдым. Не болды сонша қайта-қайта звандап? Звандағанда үйіңдегілер ғой. Уайымдап менен сұрап жатыр. Звандаса көтермейді екесін. Бір хабарласып қоймайсың ба? Уақыт жоқ олармен хабарласады. Атанаңа хабарласуға уақыт таба алмайтындай, немен айналысып жүрсің қазір? Немен айналысқанда? Жұмыс жоқ қазір. Сен мектепті алтынға бітіріп, универді қызылға бітіріп, жұмысшы жүргенің қалай? Бір-екі жерге барғам. Алмады жұмысқа. Қалай алмайды? Олардың сылтаулары көп қой. Балағың қысқа, сақалың ұзын. Енді ұзын кей десе кие салмайсың ба? Иә, астағфирулла, уәжіп қой ол. Балағыңды қысқарту уәжіп болса, балаңды бағу парыз емес пе? Сен сонда уәжіпке жапсып, парызды тәрк етіп тұрсың ба? Сен білесің ба балаңды тірі жетім қалдырып жүргеніңді? Шыныңды айтшы, осы сенің түпкі мақсатың не? Алла жолында джихад жасау. Джихадты мен де жасап жүрмін ғой? Машалла. Сен қай елге барасың? Басқа елге бармай-ақ, өз еліңде жасай берсеңші. Астағфирулла, біздің елде кафирлерге қарсы соғыс ашып жатқан жоқ қой. Соғыс, соғыс деп, неге сен соғысқа қадалып қалдың? Сен алдымен джихад сөзінің мағынасын түсініп алсаңшы. Джихад деген ол соғысу деген емес. Джихад ол күресу деген мағынаны береді. Джихад ол ата-ананың разылығына алуына күресу. Джихад ол ағайын-туысыңның қарым-қатынасының жақсаруына күресу. Бауырым, джихадтың ең төресі ол өз нәпсіңмен күресу. Сен алдымен өз нәпсіңді жеңіп алсаңшы, неге басқа біреулерді уайымдап ашуланып жүрсің? Ақыретте әркім өзі үшін жауап береді ғой. Сендер бәрібір мен түсінбейсіңдер. Бауырым, менің байқауымша сен қазір өзіңнен басқаның бәрінікін дұрыс емес санайсың. Қай хадис, қай аяттан алдың сен өзіңді өзгеден жоғары қоюды? Бауырым, менің байқауымша сен жәннатты басқа жерден іздеп жүрген сияқтысың. Жәннат ол айдалада емес. Жәннат ол үйдегі ата-анаңның табанының астында. Егер шынымен де Алланы разы қылғың келсе, алдымен ата-анаңды разы ет. Сонда Алланың разылығын аласың. Әли, оларды оқтан, өзіңді оттан құтқар. Қиямет күні әке баладан, бала әкеден қашатын күн. Есікте болсын. Алло, ахи. Алло.
Пятый. Объект под контролем. Мен енді бәрін түсіндім. Қай жерде қателескенімді, кімдер мен жүргенімді. Бірақ тым кеш болды. Қазір соның бәріне қатты өкінем. Сонда неге өкінесіз? Соқыр сенімге еріп, мына тар қапаста өмірімді өкінішпен өткізіп жатқаныма өкінем. Анама жақсылық жасап үлгермегеніме өкінем. Анаңыз қайда? Мен түрмеге түскенде анамның жүрегі шыдай алмай күйіктен бақилық болды. Әкем сал болып төсек тартып жатып қалды. Осының бәрі асыл дінімізді дұрыс түсінбегенімнің кесірінен. Егер сізге басқаша мүмкіндік берілсе, не істер едіңіз? Ол мүмкін емес. Өмір бір-ақ рет беріледі. Рахмет сұхбатыңызға.